Биыл әлеуметтік жағынан әлсіз топтарды қолдайтын бірқатар шешім қабылданды. Бұл туралы Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық қоғамдық сенім кеңесінде мәлімдеді. Ел президенті осы жылдан бастап жұртқа зейнетақы жинағының бір бөлігін мерзімінен бұрын алуға мүмкіндік берілгенін, оны жылжымайтын мүлік сатып алуға, ипотекалық несиені өтеуге және емделуге жұмсауға болатынын еске салды. Бүгінде 500 000-нан астам азамат зейнетақы жинағын қажетіне жаратқан. Сондай-ақ биыл алғаш рет көп балалы, мүгедек баласы бар және толық емес отбасылардың балаларына білім гранты берілген. Биыл алғаш рет көп балалы мүгедек баласы бар және толық емес отбасылардың балаларына білім гранты берілді. Соның нәтижесінде осындай отбасында өскен 5000-нан астам жеткіншек тегін оқуға мүмкіндік алды. Ерекше күтімді қажет ететін балаларға білім беру үшін бөлінетін қаржы 2 есе ұлғайды. Қазір бір балаға 730 мың теңгеден астам қаражат бөлінеді. Сондай-ақ мемлекет басшысы білім беру орындарындағы қауіпсіздікті сақтау мәселесі өзекті екенін жеткізді. Олардың күзет агенттігімен бір жылға емес, бірден 3 жылға келісім шартқа отырғаны тиімді деген Тоқаев заңнамаға өзгеріс енгізу керек деді. Сондай-ақ жоғары оқу орындарындағы грант бөлу мәселесіне де арнайы тоқталды. Алдағы уақытта мемлекеттік тапсырыстың ашық болуын қамтамасыз ету үшін қаржы тікелей грант иесіне берілуі тиіс дейді. Қаржы тікелей грант иесіне берілуге тиіс. Яғни студент оқу ақысын өзі төлеу керек. Бұл қаражат студенттің арнайы есеп шотына түседі деген сөз. Оны тек оқу ақысын төлеуге жұмсау керек. Бұл тәсіл жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім алу саласында бәсекелестікті арттырады. Сондай-ақ мемлекеттік тапсырыстың ашық болуын қамтамасыз етеді. Білім сапасын жақсартып, студенттердің жауапкершілігін арттырады. Үкімет бұл шешімді жүзге асыру жолдарын мұқият ойластыру керек. Айта кетейік, бүгінгі дейін ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің бастамаларын жүзеге асыру үшін 90-нан астам нормативтік құқықтық акт қабылданған.